Ассалаумағалейкум, көпшілік сәлеметсіздер ме? Бүгін сіздерге жағымды жаңалықты жеткізетін боламыз. Біздің осы YouTube каналға жазылып, тіркеліп алыңыздар. Айтатын, сұрайтын пікірлеріңіз болса, астына жазып қалдырыңыздар. Біз сіздер үшін қызмет өтейтін боламыз. Енді бұдан кейін отанға оралған қандастар жаңа облыстарға қоныстанатын болады. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі шетелден келген қандастарды Абай облысы мен Ұлытау облысына қоныстандыру бойынша қаулыны шығарды. Бұл қаулының мақсаты қандастар мен қоныс аударушыларды қоныстандыратын өңірлер қатарына жаңадан құрылған Абай облысы менен Ұлытау облыстарын қосу. Мәліметке сәйкес, бүгінге дейін отанға оралған қандастар еліміздің 7 облысына қоныстанып келген. Ал енді бұл реткі қаулыда Атырау облысы тізімнен алынып тасталады. Оның орнына жаңадан құрылған 2 облыс қосылып, жалпы саны 8 өңір қандастарды қабылдайды. Енді бұдан кейін қандастар осы жаңадан қосылған Абай облысы менен Ұлытау облыстарына қоныс аударуға өтініш жолдаса болады. Сіздерге көп рахмет. Сау саламат болыңыздар.